Құрметті көрермендер, сіздер орталық коммуникациялар қызметінің дәстүрлі брифингін көрдіңіздер, хабарымызды жалғастырамыз. Мемлекет басшысы Астана халықаралық қаржы орталығының алаңында Ресей үкіметі басшысының орынбасары Алексей Аверчук пен Сбербанктың президенті басқарма төрағасы Герман Греф бастаған ресейлік делегациямен кездесті. Іс-шара барысында ресейліктер еліміздің президентіне цифрлық шешімдердің жобалары, цифрландыру саласындағы кешенді әзірлемелері жайында егжей-тегжейлі айтып, Сбер экожүйесін пайдалану тәжірибесімен бөлісті. Бұдан кейін Қасым-Жомарт Тоқаев Қазақстан үкіметінің басшыларымен және ресейлік делегация өкілдерімен экожүйелерді технологиялық тұрғыдан дамыту, мемлекеттік қызмет көрсету саласын цифрландыру мәселелері бойынша екі жақты іс-қимыл жөнінде пікір алмасты. Кездесу соңында мемлекет басшысының қатысуымен Қазақстан мен Ресей тарапы цифрландыру саласындағы ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойды. Біз әр баланың үніне құлақ асуымыз қажет. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Твиттердегі парақшасында осылай деді. Бүгін бүкіл әлем балалар күнін атап өтеді. Балалардың құқығын, денсаулығын сақтау, жас ұрпаққа білім беріп дамыту біздің басты мақсатымыз. Біз Қазақстандағы барлық балалардың бақытты болашағын қамтамасыз етуіміз керек. Біз әр баланың үніне құлақ асуымыз қажет деп жазды президент. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында әлемдік деңгейде бірегей 77 оқулық қазақ тіліне аударылды. Бұл іске 300-дей отандық ғалым атсалысты. Мемлекеттік және жекеменшік 132 оқу орнына таратылды. Студент санына қарай әр университет тиісті мөлшерде құнды мұраларға иелік етті. Айта кетейік, 100 жаңа оқулық жобасы 2017 жылдан бері жүзеге асырылып келеді. Бастапқыда университет оқытушыларынан ағылшын тілінде барлығын 800-ге жуық кітапты аудару жөнінде ұсыныс түскен болатын. Кейін аударма бюросы ұсыныстарды іріктеп, ауқымды істі бастап кетті. Жыл соңына дейін 23 кітап аударылады, сөйтіп оқу орындарына таратылады, дейді ұлттық аударма бюросының басшысы. Бұған қоса ұлы Абай шығармалары әлемнің 10 тіліне аударылды. Бұл іспен де ұлттық аударма бюросы айналысты. Ескі оқулықтар естірек болған. Әлеуметтік желілерде кеңес әуіріндегі кітаптарға іздеу салған ата-аналардың пікірі осындай. Бірақ мамандар заманауи оқулықтардың мазмұны терең, берері мол екенін айтады. Тығыз уақытта ескерілмей қалған оқулықтар міндетті түрде жөнделеді. Қашан, бұған кім жауапты? Мерей Мұратханқызы анықтап көрді. Павлодарлық Светлана Кузина 6 бала тәрбиелеп отыр. Қашықтан білім алу мүмкіндігі туғанда бұл отбасы қатты қуанған. Өйткені үнемделген уақытты тиімді пайдалануға болады. Қазір балалардың бірі ғылымға ден қойса, енді бірі музыкаға әуес. Спортты сергеткендер де бар. Ең бастысы көп балалы ананың көңілі жай. Құлыншақтары жаңа білім беру бағдарламасын тез игеріп кетті. Бірақ кішкентай балаларымды ескі оқулықтармен оқытқан ыңғайлы дейді. Біз көптеген әдебиетті пайдаланамыз. Білім бағдарламасынан бөлек кітаптарды да сатып аламыз. Түрлі оқу сайттарына жазылғанбыз. Маған кеңестік оқулықтарда ұнайды. Балаларым үшін пайдалы болса, оларды да қолдануға тырысамыз. Ескі кітаптардың тапсырмалары қиын емес, әрі жеңіл түсіндірілген. Мамандардың айтуынша, қазіргі оқулықтардың миссиясы бөлек. Өйткені бүгінгі бала ертеңгі тұлға. Жаңа білім беру бағдарламасы уақытқа ілес алатын азамат қалыптастыруды көздейді. Оқулықтың өзі бірнеше функциясы болады. Мысалы, ақпараттық функциясы деген болады, дамытушы функциясы болады, содан кейін жаңағы креативтілігін дамыту функциясы болады, ынталандыру функциясы. Соның ішінде бұрын тек ақпараттық функция рөл атқарған. Яғни бір жақта ақпарат көзі есебінде. Қазір оқулыққа біз қойылатын талаптарда жаңағыдай жаңа функцияларды қостық. Сол үшін оқулықтың ішіндегі мазмұн өзгерді. Енді қазіргі ситуацияда ата-аналардың айтып отқаны, ол мен ойлаймын, тек қана қателіктерге емес, ең бастысы білім мазмұнының оқулықтардағы өте ауыр болып кетуі, әсіресе бастауышта.
Мазмұны ғана емес ау, грамматикалық қателерді айтпағанда сыныптан шатасқан оқулықтарды да жиі кездестіреміз. Бірақ келер жылы бірінші сынып оқушылары мүлде басқа, сапалы әрі жүйелі оқулықтармен оқитын болады. Мамандар қоғамның сын ескерпесін елеп, барлық кітапқа талдау жасады. Сарапшылар конкурс нәтижесінде іріктелген. Авторларға талап күшейтілді, баспаларға талап күшейтілді. Авторлар міндетті түрде оқулықты әзірлеу методикасы, соның теориясы бойынша, практикасы бойынша оқу курстарынан өткізілді, сонда талап қойдық. Екіншіден, баспалар өздерінің ішінде міндетті түрде өзіндік сараптама өткізу талабы қойылды. Бұл екі талап кәдімгідей оқулықты әзірлеу сапасын жақсартады. Оқулықтағы олқылықтар ұстаздарды да алаңдатады, бірақ жүйені түсінуге болады дейді. Олар бұрынғы кітаптардан тек әдеби шығармаларды оқуға кеңес береді. Қазір енді заман бөлек, талап бөлек. Қазіргі өзіміз айтқандай бағдарламаның да адамдардың да мақсаты бөлек, иә? Бұрында енді шыны керек білім көбіне жаттанды болғанмен, қазіргі таңда ол білімді өмірде қолдана білу, функционалдық сауаттылықтары деп тағы да қайталап кетем, соған бағытталған оқулықтар. Бірақ енді оқулықтардың қазіргі таңдағы бір кемшілігі деп айтатын болсақ, бұлар түрлі баспадан шығады. Енді бар жауапкершілік оқулық республикалық ғылыми практикалық орталығына жүктеледі. Талдау жұмыстарына мұғалімдер мен ата-ананы да тарту көзделіпті. Яғни ұрпақ ескілікке ұмтылмай, есті оқулыққа жаритын болады. Олай болмаса, мемлекет басшысы айтқандай, құрастырушылар жауапқа тартылады. Мерей Мұратханқызы, Ақмарал Есімханова, Жандос Битабаров, Хабар 24. G-Global халықаралық форумының ұйымдастырушы комитеті құрылады. Оған қалалар мен өңірлердің жауапты өкілдері кіреді. Бұл туралы G-Global 21-ші ғасырдың әлемі конгресінде айтылды. Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті күніне орай ұйымдастырылған іс-шара елордада онлайн форматта өтіп жатыр. Жиында сөз болған өзге де өзекті мәселелер туралы тілші материалында. Ерекше форматта өткен G-Global жиынында әлемдік сарапшылар бірнеше тақырыпты талқылады. Оның ішінде Жібек жолы бойындағы қалалардың ынтымақтастығы және әлемдік дағдарысқа қарсы шаралар сөз болды. Евразия континентінің халықтарының достасуын, экономикалық сауда қарым-қатынастарын нығайту жөніндегі жұмысты қалай өткізу керек, блокчейнді қалай дамыту керек. Осы блокчейннің арқасында осы бір жол бір белдеу жобаны қалай жүзеге асыру керекен. Сол бойынша үлкен сонда пікір таластар өткізілді. Басты мақсат Жібек жолы мемлекеттерінің қоғамдық дипломатия альянсын құру дейді ұйымдастырушылар. Себебі ғылым, бизнес және жергілікті биліктің біріккен жұмысы экономиканың дамуына жол ашады. Қазір осы бағытта ғалымдар мен қала басшыларын біріктіру жұмыстары жүріп жатыр. Будет создан организационный комитет. Конгресс аясында қала басшыларының форумы өтті. Онда G-Global ұйымдастырушы комитетінің құру туралы шешім қабылданды. Оған өңірлердің жауапты өкілдері кіреді. Комитет келесі форумға онлайн дайындықты бастап, қоғамдық дипломатия альянсын құру мәселелерін пысықтайды. Бұдан бөлек комитет Жібек жолының ғаламдық сыйлығын тағайындауға дайындық жүргізеді. Марапат өнер, мәдениет, спорт, бизнес өкілдеріне және ағартушылық бітімгершілікпен айналысатын адамдарға беріледі. Ғазиза Мұхамеджанова, Жандос Сұлтанғазиев, Хабар 24. Хабарымызды жалғастырамыз. Елімізде күн санап коронавирус жұқтырғандар қатары өсіп барады. Денсаулық сақтау министрлігі таратқан ресми ақпарға сүйенсек, өткен тәулікте елімізде тағы 791 адамның коронавирус жұқтырған дерегі тіркелді. Індет шығыс өңірінде әлде дес бермей тұр. Аймақта бір тәулікте 242 адамнан вирус анықталған. Ал Павлодар мен солтүстік Қазақстан облысының әрқайсысында 85 адам қауіпті дертке шалдыққан. Аталған аймақтарда да эпидемиологиялық ахуал күннен күнге күрделеніп барады. Бұған қоса Алматы қаласында соңғы тәулікте 90-нан аса адамнан коронавирус анықталды. Осы аралықта бірде бір жағдай тіркелмеген өңірлерде бар. Оның қатарына Маңғыстау мен Қызылорда облыстары кіреді. Шығыс Қазақстан облысында карантиндік шектеулерді күшейту жоспарда жоқ. Бүгін орталық коммуникациялар қызметінде аймақ басшысы Даниал Ахметов осылай деді. Оның айтуынша, әзірге өңірде қабылданған сақтық шаралары
жеткілікті көрінеді. Тұрғындар қауіпсіздік талаптарын тиісті деңгейде сақтаса, бәрі жақсы болады, деді облыс әкімі. Дегенмен аймақта инфекцияның таралуына байланысты күрделі жағдай әлде сақталып отыр. Айта кетейік, пандемия басталғалы бері Шығыс Қазақстанда 14 мыңнан астам адам коронавирус жұқтырған. Қазіргі уақытта 659 науқас ауруханаларда емделіп жатыр. Бұдан бөлек Даниал Ахметов компьютерлік томография аппаратының жетіспеушілігі жөнінде айтып берді. Мынау математика саласында айтқанда бір компьютер 250 мың халқы болу керек. Біз оған қарамай 18 алдық. Оның біреуі қазір Семейде, екінші ауруханаларда, содан кейін біреуін біз Ұржар ауданына қойдық, біреуін біз тағы да Өскеменге қойдық, жаңа аурухана. Мүмкін алдымызда тағы да бір-екі ауданға осындай қалай да болса да КТ-компьютерді сатып аламыз. Бірақ та қазіргі кезде бір-де-бір кісі кезекте тұрған жоқ. Шығыс Қазақстан облысындағы санитарлық бекеттердегі дәрігерлер мен полиция қызметкерлері ол жерде жұмыс істеуге жағдай жоқ екенін айтып, шағымданып жатыр. Себебі соңғы бір аптада аймақта күн райы түнде 20-23 градусқа дейін суытса, күндізде минус 15-20 градус. Ал санитарлық бекеттерде қойылған шатырлардың ішінде жағдай жасалмаған. Шатырдың ішін көмірмен жағылатын пешпен жылтады. Бекеттегі мамандар отты да өздері жағатын айтады. Бірақ шатырдың іргесі ашық-шашық, одан жел гуілдеп тұр. Аязды күндері іші будан көрінбейді. Полиция қызметкерлері мен медицина мамандары бекеттерде кезекпен күндіз-түні жұмыс істейді. Сондықтан олар ары-бері өткен жолаушылардың денсаулығын тексереміз бе, әлде от жағамыз ба деп шағымданып отыр. Бекеттердің маңына қойылған биодәретханалардың бәрі қатып жатыр. Ал негізгі проблема суықтың кесірінен дәрігерлердің қолындағы адамдардың дене температурасын өлшейтін термометрда қатып істен шығып жатыр. Нақсып шыққанда басамыз не? Міне, шығатыны. Қатар сонда өзі істемей қалды, мүлдем не? Анжол күн жылы оған кезде болей мене мерел, қойты 30 көрсетедін. Қазір не, мүлдем көр көрсетбейді. Ну, енді бір условия создавай тесу керек қой, суық болса. Мынаның ішінде, мынаның жерде отыруға невозможно, но жазда тұратын палатка қой мынау. Мысалы, жылынатын жеріміз осы міне. Усиливается материально-техническая база. Біз санитарлық бекеттердегі жағдайды білеміз. Сондықтан қосымша материалдық жабдықтауды қолға алдық. Ол жердегі мамандардың жұмысы жеңілдеу үшін жылдың соңына дейін тағы 216 жедел жәрдем көлігі алынады. Ертіс өңірінде коронавирустық инфекция жұқтырғандар саны күннен күнге көбейіп жатыр. Соңғы тәулікте 85 жағдай тіркелді. Ауруға шалдыққандардың басым бөлігінде сырқат белгісі білінбеген. Олардың басым бөлігі Павлодар қаласының тұрғындары. Облыстық денсаулық сақтау басқармасы мамандарының мәліметінше бүгінде провизорлық стационардағы төсек орын қорының 70% бос. Ал дәрі-дәрмекпен қамту жағында мәселе жоқ. Сала мамандары эпидемиологиялық жағдайды тұрақты деп бағалады. Десе де кеше өңір коронавирустық инфекцияның таралуы бойынша қызыл аймаққа енген болатын. Айта кетейік, облыста аяғы ауыр әйелдер арасында ауру жұқтыру бойынша өсім бар. Осы жылдың наурыз қараша айлары аралығында вирус жұқтырған 181 жүкті әйел тіркелді. Бүгінгі күні 163-і дерттен айығып ауруханадан шығарылды. Сонымен қатар 200 азамат пневмония жұқтырды. 196-сы емделді. Қазіргі уақытта 14 әйел ем қабылдап жатыр. Сербияда коронавирусты жұқтырғандар саны 100 мыңнан асты. Бұл туралы осы елдің денсаулық сақтау министрі мәлімдеді. Оның айтуынша соңғы 24 сағаттың ішінде 18980 адам вирусқа тест тапсырып, 6109-нан қатерлі індет белгісі анықталған. Өкінішке қарай 29 науқас көз жұмған. Қазір Сербияда талап қатал, барлық ойын-сауық ойындары, сауда орталықтары мен дүкендері таңғы 9-да ашылып, кешкі 5-те тарс жабылады. Бұдан басқа ел үкіметі сыртта да, іште де 5-тен астам адам жиналмауын қатаң шектеген болатын. Бельгияда коронавирусқа шалдыққан жаңа науқастардың саны азайса да, Валония маңы мен Брюссельде енгізілген коменданттық сағаттың мерзімі тағы бір айға ұзартылды.
Бұған дейін аймақтағы эпидемиологиялық ахуалдың нашарлауына байланысты жергілікті билік түнгі сағат 10-нан таңғы 6-ға дейін қозғалысты шектеген болатын. Шектеу шаралары қарашаның 19-на дейін күшінде еді. Айта кетейік, соңғы 7 күн бойы орта есеппен тәулігіне 400 адам вирус жұқтырған. Ал пандемия басталғалы індеттің ілмегіне іліккендердің қатары 545 мыңға жуықтады. 15 мыңнан астам адам COVID-19 дертінен көз жұмды. Үндістанда соңғы бір күнде 45 мыңнан астам адам вирусты жұқтырып, індет таралғалы дертке шалдыққандардың саны 9 миллионнан асты. Жергілікті биліктің мәлімдеуінше, індет Нью-Дели қаласында өршіп тұр. Қалған аймақтарда вирусты жұқтыру дерегі біршама бәсеңдеген. Нью-Делиде соңғы бір тәулікте 7,5 мыңнан астам адамнан вирус анықталған. Науқастар санының артуына байланысты шаһардағы интенсивті терапия бөлімі 90%-ке толған. Билік індетті бақылауға алу үшін шағын той жиындарды өткізуге шектеу қойып, бетпердесіз жүргендерге айыппұлды өсірді. Кейгездері адамдар шектеулерге немқұрайлы қарайды. Сондықтан бетперде тақпай тәртіп бұзғандарға айыппұлды қатаңдатуды шештік. Оның көлемі 500 рупиден 2000 рупиге дейін көтеріледі. Ал Африка елдері індеттің екінші толқынына дайындалып жатыр. Қарақұрлықта да індеттің таралуы күшейе түскен. Соңғы бір тәулікте 48 мыңнан астам адамнан вирус анықталып, дертке шалдыққандар саны 2 миллионнан асты. Бірақ сарапшылар Африкада тестілеу көптеп жүргізіліп жатпағанын алға тартып, науқастардың қарасы ресми дерекке қарағанда көп болу мүмкін екенін айтады. Гонконгта коронавирус індеті ушығып барады. 7,5 миллионнан астам адам тұратын алып шаһардағы 1-ші, 2-ші, 3-ші сынып оқушыларының сабағы 23-ші қарашадан бастап тоқтатылады. Бұл туралы қаланың азық-түлік және денсаулық сақтау министрі София Чан арнайы баспасөз мәслихатында мәлімдеді. Бұл шектеу 2 аптаға созылмақ. Осыдан бір апта бұрын елдегі барлық балабақша 14 күнге жабылған болатын. Кеше ғана денсаулық және қорғау орталығы 20-дан астам жағдайдың тіркелгенін жобалап айтып едім. Бүгін сол расқа шықтым. Коронавирусқа бас аяғы 26 адам шалдыққан. Оның 21-і індетті ел ішінде жүріп жұқтырған. Соңғы ресми дерек бойынша Гонконгтағы вирусты жұқтырғандар саны 5491 адамға жеткен. Құзырлы органдар коронавирустың 4-ші толқыны болуы мүмкін деп қауіптеніп отыр. Алдағы жексенбіде Сингапурмен арадағы әуе қатынасы қайта жандануы тиіс еді. Бірақ бұл жоспар коронавирустың ушығуына байланысты іске аспайтын сыңайлы. Қытайлық Синовак компаниясы өндірген вакцинаның алғашқы 120 мың дозасы Бразилияға жеткізілді. Препарат әзірше қоймада сақталады, оның қолданылуына жергілікті билік рұқсат беруі керек. Келісім шартқа сәйкес алдыңғы уақытта Сан-Пауло мен тағы 6 миллион доза вакцина алу керек еді. Айта кетсек, екпе зерттеудің 3-ші фазасында. Қазір дәрі Индонезия мен Түркияда да сыналып жатыр. Бұл миллиондаған бразилиялықтың өмірін аман алып қалатын вакциналардың бірі. Препараттың алғашқы партиясы келді. 90 айының соңында тағы 6 миллионға жуық доза жетеді. Ал қаңтарда 46 миллион, кейін тағы 100 миллион доза сатып алмақпыз. Ал Венгрия, Еуроодақ елдері арасында ресейлік Спутник V вакцинасын сатып алған алғаш ел, дәрі алдымен Еуропалық медицина агенттігінде сертификаттаудан өтуі керек. Елдің сыртқы істер министрлігінің хабарлауынша Венгрияға Спутник V-дің 10 үлгісі жеткізілді. Қазір олар зертханалық тестілеуден өтуде. Хабарымызды жалғастырамыз. Угандада оппозициялық партия үміткерін тұтқындаған соң басталған толқулар кезінде қаза тапқандардың саны 16-ға жетті. 50-ге жуық адам түрлі жарақат алған. Елде тәртіпсіздіктер әлі жалғасуда. Еске сала кетейік, өткен сәрсенбі күні полиция Бобби Вайн есімімен танымал музыкант 38 жастағы оппозиционер Роберт Куагулануды қамады. Оған президенттік сайлау алды науқанын жүргізу барысында карантин шектеулерін бұзды деген айып тағылып отыр. Бірақ ақпарат құралдары тұтқындау оппозиционердің билікті өткір сынға алып жастардың қолдауына ие болуымен байланыстыруда.
Ал дода келер жылдың 14-ші қаңтарына белгіленген сайлауға ел президенті Явери Кагута Мусевенимен бірге 10 адам тіркелген. Еуроодақ басшылары Брюссельде өткен бизнес-саммитте 7 жылға арналған бюджетті бекіте алған жоқ. Еске сала кетсек, шілде айында Еуроодақ елдері 1 триллион 74 миллиард евро мөлшерінде 7 жылдық бюджетті қабылдауды қолдаған. Сонымен қатар 750 миллиард евро қаржына одақ экономикасының қалпына келтіру қорын құру жобасына бөлуді қарастырған еді. Алайда Венгрия мен Польша бюджет жобасына вето салған еді. Бұл жолда олар өз райынан қайтқан жоқ. Венгрия мен Польша Еуроодақ елдеріне қаражаттың бөлінуін заң үстемдігі қағидаттарымен байланыстырғанға қарсы. Еуроодақ басшылары 90 айына жоспарланған бас қосуында осы мәселені қайта қарастырмақ. Заң үстемдігін ұстану және экономиканы қалпына келтіру жоспарына қатысты шарттар бойынша елдердің басым көпшілігі ұсынылған ымыраға келісті. Алайда кейбір елдер бұған қарсы. Барлығына қолайлы шешімді табу үшін кеңесулерді жалғастырамыз. Қазір бізде жағдай өте ауыр. Бұрын соңды болмаған дағдарыс пен күрделі рецессия жағдайында барлық кәсіпорындарымыз бен компанияларымыз қаржыландыруды асыға күтіп отыр. Қазір біз келіссөздер өткізіп, мәселелердің мәнісін түсінуге тырысудамыз. Талай дағдарысты бастан кешкен Еуропа ақырында дұрыс шешім табатына сенім мол. Ақштың Джорджия штатында қайта есептелген сайлау қорытындысы бойынша демократ Байденнің ең көп дауыс жинаған дәлелденді. Бұл туралы штаттың вице-губернаторы хабарлады. Ақпарат көздерінің хабарлауынша 5 миллионнан астам бюллетен екінші мәрте саналған. Нәтижесінде Байден Трампқа қарағанда 13 мың дауыс басымдықпен алға шықты. ЮНЕСКО бастамасымен биыл дүниежүзінде Абайдың 175 жылдық мерейтойы аталып өтіліп жатыр. Осы халықаралық ұйымның штаб пәтерінде де бұл мерейтойға арналған шаралар жоспарда бар. Алайда коронавирус пандемиясы кесірінен ол онлайн түрде өтті. ЮНЕСКО ұйымның бас директоры Одре Азуле ұлы ақынымыздың құрметіне үнді жасады. Ол Абайдың 150 жылдық мерейтойы да ЮНЕСКО-ның қатысуымен өткенін еске салды. Ұйым басшысы Абайды бүкіл әлемнің ақыны деп атады. Өйткені хәкім Орталық Азия, Ресей және батыс елдердің әдебиетін жіті зерттеп, Гёте мен Байрон, Пушкин шығармаларын қазақ тіліне аударған болатын. Une phase difficile pour la planète entière. Бүкіл ғаламымыз қиын кезеңді бастан кешіп, санитарлық, әлеуметтік, ағарту және мәдениет секілді көптеген салада дағдарысқа ұшыраған тұста Абайдың үндеуі өте өзекті болып тұр. Жазғы тұры қалмайды, қыстың сызы, масатыдай құлпырар жердің жүзі деп айтқан еді. Біз осы қыстың аяқталуына дайын болуымыз керек. Абай өмір бойы бейбітшілік пен адамгершілікке үндеп келді. ЮНЕСКО және Қазақстан Республикасы бірлесіп осы өсиетін абыроймен орындап жатыр. Сеулде үш деп аталатын қазақстандық фильмнің көрсетілімі өтті. Режиссер Руслан Пак түсірген бұл картина Пусан халықаралық кинофестивалінің жаңа ағымдар аталымы бойынша бас жүлдені еленді. Фильм 1979 жылы Алматыда болған шынайы оқиғаларға негізделген. Коронавирус індетіне байланысты әлеуметтік арақашықтық сақталып, 50-ден артық адам көрсетілімге кіргізілген жоқ. Режиссердің айтуынша, бұл фильм өзге де халықаралық кинофестивальдарға қатысады. Оны оңтүстік Корея кинотеатрларына шығару қарастырылып отыр. Бірақ бірінші болып қазақстандықтарға көрсетіледі. Режиссер елімізге байланысты тағы бір фильм түсіруді көздеп отыр. Жалмауыз кейіпкер көрсетілді. 1979 жылы болған оқиғалар өте қызық. Қазақстанда болған жоқпын, бірақ бұл киноны көріп, осы елге барғандай сезіндім. Ауасы таза, биік таулар, табиғаттың әдемілігі мен төгілген қанның сұмдық көрінісі. Керемет трейлер түсірілді. Біз үшін ең маңыздысы Қазақстанда фильмнің тұсаукесерін өткізу. Өйткені оны түсіруге халықаралық топ қатысқанымен бұл ең алдымен қазақстандық кино. Індеттің басылуын күтіп отырмыз. Менде спорт туралы дайын сценарий бар. Ондағы оқиға Қазақстанда өрбейді. Жақын арада түсірілімді бастаймыз деген үміттемін. 65 өнерлі жеткіншек бүгін Қазақстан халқы ассамблеясының қошеметіне бөленді. Тегі өзге ұлттан болса да, олар мың бала жобасын байқауына қатысып, мемлекеттік тілді жетік меңгергенін танытты.
бірі қазақ тілінде ән салса, енді бірі қазақ поэзиясын жырлады. Айта кетерлігі, жыл сайын байқауға қатысушылардың саны артып келеді. Мәселен, былтыр жобаға түрлі өңірден 57 бала атсалысса. Алдыңғы жылы олардың саны 47 болған еді. Биыл байқаудың марапаттау рәсімі онлайн форматта өтті. 5-ші жыл қатарынан ұйымдастырылған жобаның мақсаты – мемлекеттік тілге деген құрметті дәріптеп, ұлтаралық татулықты насихаттау. Олардың болашақтарына деген кішігірім ғана қадам деп түсінеміз. Және де бұл өз өнерлерін қазіргі таңда көрсеткенімен осымен ұмытылып қалмайды ол балалар. Және де алдағы уақытта осындай қоғамдық шараларға белсене қатыстырып, біз олардың болашағына деген кішкене сенімін арттырсақ екен, өзіміздің көмегімізді тегістек екен деген мақсатта осындай жобаны іске асырып отырмыз. Әзірге айтарымыз осы, назарларыңызға рахмет.